Ассаламу алейкум. Кеше хатик бюджеті тобы. Қайырлы таң. Мінекей, уәде еткендей бүгін Goldfish ұлыған ұйымдастырып атқан турнирді шықтық Алла қаласа жолға. Нұрекең бар. Ассаламу алейкум жігіттер. Айбол Исмала барады бәрі 2-3-4. Иә, Ердос бауырымыз машина битком толы. Артта машина келеді. Ары екен келі атыр, құлай қаласы атымызды. Бес балы оп шықты, құлай қаласы алын насып өтсе. Эфирде болыңыздар. Құлай қаласы жақсы сәттерді сүріп, сіздерді өсі отырамыз. Ал Алла насып өтсе, қазан олы жоғары, ассаламу алейкум шықты. Жарысы қатысушылар. Жиналып қалдық, құдай қаласа размет жасап, жарысымызды бастаймыз. Көрмейді. Көрмен, ана бүгін Түркістан облысы, Түркістан қаласы Сырдария. Суында, қимал суында, мәнекей, Golden Fish турнирін өткізіп жатыр өзінің. Кішігірім турнирі осыған. Қатысуға Fishing Handic 17 командасынан 5 жігіт. Бұл жеге дарадарыс, жарыс. Құдай қаласа мұны жеребе тасталып, қармақтарым сасап қойдық. Алла нәсіп етсе, бірге тамашалаңыздар жарысымызды. Жеке дара. Барлық қатысушы саны 27 адам. Әр балықшы жеке дара бағаланады. Ұстаған балықтың салмағына қарай. Әрине Big Fish бар. Үлкен балық егері деп аталады. Құдай қаласа. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қызық сәттер болады деп үміттеміз, құдай қаласа. Ал бүгін менге ауа райы тамаша болып тұр. Бүгін қараша айының 6-шы жұлдызы 2021 жыл. Түркістан облысы, Түркістан қаласы Golden Fish тобының турнирінде отырмыз. Құдай қаласа, арнамыздан алыстамаңыздар. Арнамызға тіркелген болсаңыздар, сіздердің лайк, тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер. Біздің тобымыздың, каналымыздың, арнамыздың басты мақсаты ол тазалық, табиғаттың тазалығы және мынау браконьерлікке қарсы күрес. Сондықтан тіркеліп, үлестеріңізді қоса кетіңіздер. Әлбетте бізде де WhatsApp желісі, WhatsApp тобымыз бар. WhatsApp тобымызға сілтеме арқылы келсеңіздер болады. Ел болып, но браконьерлікке қарсы күреске атсалыссаңыздар, тазалыққа атсалыссаңыздар, нұр үстіне нұр. Ал жарысқа қатысушыларға сәттілік тілейміз. Үлкен балық, кіші балық түсе берсін. Бүгінгі енді күннің суығына байланысты, затонның балығына байланысты. Бүгін балық салмағы өлшенетін салмақ, яғни ол салмақ 200 граммнан басталады. Құрметті
балықшылар қауым, мынау бүгін біздің Түркістан қаласында 3-ші күздік турниріміз өтіп жатыр. Мынау жұртшылықтан себебіміз мына жерге балықтарға шығып, әр қарым балықшы балыққа подкорм тастайды деп ойлаймын. Сондықтан балықты біріншіден балыққа жем беру мақсат бізде. Екіншіден мынау біз тазалыққа, тазалық жағына былай жан жағымыз таза ұстап төсеп кетейік деп біраз балықшыларға жан жағымызға үйретейін деп жатыр. Екіншіден мынау тоқ мәселесіне де қарсымыз. Браконьерлік мақсаттағы. Мақсат, иә. Иә. Сол не дейміз басқа? Осылай сіз жарыс ұйымдастырып жатқан сайтоп. Жарысты ұйымдастырып жатқан мынау Golden Fish Түркістан группасы. Сәттілік құдай қаласа. Иә. А 27 адам болып отыр. 27 орын белгіледік, тағы келгендер белгіледі. Өзі келгенді. Ал қазір біріншісінде де бірінші таңға неміз бар деп айттық. Біз сол Жанаман деген біз бірінші балды шығарды. Салғандарына сәттілік. Рахмет, үлкен рахмет. Шымкент қаласынан өзіміз келіп жатырмыз. Қайрекеңдерді қолдап, қолдау көрсетіп, яғни табиғатымызға, қоршаған ортаға тазалықпен қарау және де мынау браконьерлікпен күрес мақсатымыз. Біздің ең басты мақсатымыз сол. Мінекей жаңа қайрекең айтып өткендей, мына жерде подкормка тастап жатырмыз. Әлбетте өзіміздің киім мына жерде тазалап, сондай әсер беруші топтардың біріне айналып, құдай қаласа мынау балықшылар, аңшылар қауымын бірлестіріп, осындай үлкен істерге жұмыламыз деген ойдамыз. Қош саламат болыңыздар, арнамыздан алыстамаңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ассаламу алейкум, балықшы ағайындар. Бүгін қарашаның 6-сы 2021 жыл. Қызылшаруа ауылындамыз, Түркістан қаласы. Мынау табиғатты қорғау аймағы, қорық, бұғы бағылады бұл жерде. Осындай турнир өтіп жатыр. Барлығыңызға сәттілік. Табиғатты қорғайық, табиғатты аялайық. Отқан жерімізді таза ұстайық. Есім Қанат. Түркістан қаласында тұрамыз. Бүгін 3-ші турниріміз бұл. Қала бойынша өткізіп жатқан. Осымен биылғы несі бітетін шығар сезоны. Келесі жылы Құдай қаласа бұдан үлкендеу ашамыз бірге, Құдай қаласа. Ал баршаңызға сәттілік, Құдай қаласа. Иә. Жүлделі орындарға сәттілік. Иә, жүлделі орындарға ие болып, Құдай қаласа, мынау бірлесіп үлкен бір істерді, табиғат қорғау мәселесінде, браконьерлік мәселесінде үлкен істерді ұйымдастырамыз деген ойдамыз. Ал ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Мінекей айдаладағы жерде мусорды тастап кеткен, бұны жинайтын адам жоқ. Біз Құдай қаласа мына Golden Fish пен өзіміздің Fishing Hunting командасымен бірге жинап тазалап кетеміз қоршаған ортамызды. Какие пожелания рыбакам? Рыбакам, общество. Рыбакам, чтобы рыба ловилась. Если нет, чтобы не расстраивались, есть, чтобы за собой всегда порядок оставлять, чтобы чистота была, чтобы спасибо. Приятно было приезжать на рыбалку. Спасибо, спасибо. Всем рыбакам спасибо. Привет большой. Жатқан 3-ші қалааралық жеке дара өткен жарыста балық ұстауға белсене атсалысқаны үшін Бекмұратов Бақыт Мырзаны марапаттады. Қыздар сен жоқ болдың ба? Бізге алтын балық Түркістан қаласы балықшыларының ұйымдастыру бойынша белсене атсалысқан Бақанов Нұрлан Мырзаны марапаттады. Грамота.
мені атсалысқан үшін Дәулетбаев Ердос. Келесі грамота жақсы атсалысқан үшін Әсебай Бақыт. Ола! Құтқа жібетке бар. Ең басысы, бесенде қатысу. Әне? За участие, брат. Грамота, да, за отсалсаны үшін. Елеусізіп Нұрбол. Ана, кей әркесіндер. Өлі жанып, мұқыт. Ол, қатес жуатын болды. Валиев, Мұқарьям. Жәзе Мишев. Ең үзіне қазда күрежелі. Ең үлкен. Ол, Мишев, папалам. Үлкен рибақ. Үлкен сөзді. Ол, Мишев, папалам. Алтын бал жеңімпазы бірінші орын алған Есілге Босбол. Ой, ең қымбат катушка. Ақшалайрамда күмінгі бірінші екінші. Екінші орын түйе. Бірінші кәне ақшалай. Медаль көрсетті, медаль, медаль. Досжанов Жанаман. Жанаман! Бәрде жүгіруші өтінің десем, активный болғасын. Бір қармақшылар. Олама? Рахмет.